Сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз анандай доктор ойыншық ашатын боламыз. Распаковка. Чек. Иә. Сыртына жабыстырып. Шлемы. Иә. Кеттік, ашамыз. Вау, бөпе! Бөпе! Уа, бөпені тексересің, иә? Көзілдірік тағып ал. Көзілдірік тағып ал. Айша. Әлі қой. Ала берсін Алиді, Алиге болады. Тыныш, тыныш, Айша. Таныстырсай, мынау не? Типа, мынандай ғой, бүйтіп қояды. А, тағып берсей, Айшаға. Вау. Жазу керек бірақ. Кейін жаза саламыз. Вау! Али, әпшенің қасына барсай. Қараңыздар. Аха. Жоқ, мынандай мына жерін басса еді ғой. Міне. Көрсетейін, былай свет жанады деп. Ей, Али, Али! Жоқ, бұны бүйтеді. Ол не өзі? Градусник. Иә. Ал, кеттік. Мынау да сондай. Дәл қосылады екен тақта. Мына жерінде қосылады, міне. Бұл жер бүйтеді. Вау. Айша, давай бөпесін тексерсін. Айша, құлағыңа тақта. Құлағына тақсай. Көзілдірігін тағып алсайшы, дәрігер ханым. Көзілдірік тақпайсыз ба, көзілдірік? Мынандай тақпайсыз ба? Таға. Келіс, тағып. Тамаша, қоя сал. Міне, көз жақсы көреді. Ей, көзілдірік дұрыстап тақсай, мұрнына дұрыстап қойып. Аха, аха. Міне, көз жақсы көреді енді, иә? Кәні? Кеттік, тексереміз. Бас. Ой, көзілдірігі қисайып кеткен, Жұманазарым. Ой, өзім киемін. Өзің дұрыстап тақшы, қызым. Мынаны Аха, қара, бұны. Вау, красиво. Как көрсетейін? Міне, міне. Көрдің бе? Алидің ана тамағы несін өлшеп жатыр. Ох, ана. Кәне. Кәні, Айша. Әне. Вау, бөпеңіз ауырып жатқан жоқ па, Айша ханым? Ей, Али, Али. Мына не бұл? О, білмеймін. Ол А, сондай ма? Иә. Ол сен тағып алатының, Айша. Укол жасай бөбеге, Айша. Сала бер. Міне, міне, тамағына заттарды ала ма? Сондай. Пинцет мына. Бұны бүйтеді. Міне. Бөпе ғана. Бөпе лабубуды әкелсе. Мына бүйтеді ғой құлаққа. Мына, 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 мынаны бүйтеді. Мына құлақ. А, құлағын тазалай ма? Мына құлағын тазалайды. Иә, дұрыс айтасың. Сіз онда құлақ дәрігерсіз ба сонда? Бәрін талиген. А, күшті. Дәрі ғой ол, дәрі. Дәрі берсеңші. Кән, кән, кеңіз, кеңіз. Асы болмайды. Бөпеңіз қай жері ауырып тұр өзі? Басы. Басы, а, басы ауырып жатыр. Онда тамағы қызарған ғой онда. Оған жедел түрде капельница құю керек. Жұманазар, бөпеге капельница құю керек. Көмектесіп жіберіңізші. Аша. Капельница, капельница. Жедел түрде капельница жасау керек. Ашылатын жері мына жері. Не, ашылатын жері болу керек. Осындай өзінің арнайы капельницасы бар. Мынаны қазір қоямыз қазір. Отырсай, Жұманазар. Салға. Бөпеңізді жатқызсаңызшы, мыналарды алып шетке. Оны құрастыру керек, Жұманазар. Жастық керек оға, жастық. Ей, жата берсін ол жастықсыз. Қазір дайындалыңыз, сіздің бөпеңізге капельница құяды. Қалай істейді бұны? Мына аяғы мына бүйтіп тұрады. Иә, наоборот, былайынан салынады, былай сал. А, былай салынады. Ұста. Аха. Міне. Капельницаны іліңіз. О, мынау, иә? Жоқ, ана басындағы. Мынау, иә? Иә, соны. Жоқ, ілесің мынандай жеріне. Қалай болды? А, мынандай жерің бар. Иә, ілгішпен ілесің. Міне. Аха. Енді мынаны аламыз, иә? Иә. Бір мынандай бір бетін мына саласың да, біреу қолына саласың. Түсіндің ба? Мына қол. Жоқ. Қайсында ма? Ама, қаланында ма? Оның іші де ауырып жатыр ау, иә. Иә. Ашсай, Жұманазар. Аха, аха. Ай, гүлім. Сосын укол салу керек, иә? Иә, сосын қол салу. Капельница ма? Мхм, қазір жедел түрде капельница енгізу керек, әйтпесе ол қатты ауырып жатыр. Бөпетайына. О, Жұма, дәрігер болып кеткен. Салмапты мамада. Ойбай, бөпетай ма? Иә. Астына тығылмайды ғой, маған тығылады. Ай! Не болды? Мына бүйтіп жатқанда сен Ештеңе етпейді. жатқанда сен мен қолым Аха. құлады. Енді мына жерді қай жеріне саламыз? Капельница салатын жері бар ма бұның? Капельница- Ойбай, сен, Айша, бөпетайың ұятсыз ғой, киімі де жоқ екен, иә? Қолына қыстап қойсай. Ойбай, капельницаңыз құлады. Ойбой, дәріңіз ағып кетті ғой. Дәрігер. Ой, бәрібір. Дәрігер? Ой, енді мынау, мынау. Я, қай жерде тұрады мына? Қолына салады оны. Қолына салады ма? Білемін мен. Қолына қыстырып қоя салсай. Иә, сен. Таскас келеді. Әлде Алиге капельница істейміз бе? Алиге сал, Алиге сал. Алиге салайық, Алиге, әке, Алиге. Алиге саламыз ба? Мынандай капельница. Ой. İşte менде лабубу Қолына, бар. қолтығына. Лабубу. Вау, иә, лабубу. А, міне, қолтығына тықтым. Капельница жатсын. Қолтығына Ха, іліп қояды ғой. Былай ілесін. Бола береді Айша қалған жеріне. О, Кетті. Айша тайдың бөпесі. Болды, енді бұған тыныштық керек, покой керек. Бұған тыныштық керек емес, енді бұған эксперимент жасаймыз. Енді укол салайық. Ай, ай, көзіне шығарса. Айша, мейлі, бір таға берсін Жұманазар. Эксперимент жасаймыз. Қай жерін кесейін деп сонда? Тісін ашамыз, короче. Ойбай, Айша, сен бөпең тісін аш. Во! Ей! Аштым, аштым. Аузына. Тісін аш, тісін аш. Дәрі аузына салып жібереміз. Оны Айша берді о дәріні. Али, тиме, тиме, капельница алып жатыр ол. Капельница алып жатыр. Дай түкіре, бауыр. Ешкім түспе, мен ломаға түспе. Вот, ұнамай. Алып кел, укол сал. Ке, болды, болды. Айшаны өз- Ай! Ау! Болды, болды, Айша істесін. Давайте, Айша, обзор істеп берші ке. Жұманазар, тиме, болды. Лома! Мен ба? Рома, телевизор қойып берші, Тамико. Эксперимент жасап, эксперимент жасап Болды, болды, болды. Болды. Капельница да болды. Болды, енді Айша, Айша түсіндіреді. Айша, сен дәрігер заттарында мынау не екен? Бұл, наверное, давление өлшейтін. А, кук-кук қылатын ба? Иә. Мынау не, Айша? Мынау, Айша, мынау не? Иә, лабубу да ауырып қалды ма? Оған жедел түрде дәрі енгізу керек, укол салу керек. Не қылады мына? Тіс жұлады онымен. Я, онымен Қолым қайсы, қолым кән? Ай, ай. Ішін кесеміз ғой, Қойдым. эксперимент жасаймыз. Эксперимент жасаймыз, ішін кесейік. Жоқ, болмайды. Ішіндегі бүйрек табыз. Капельницасы бітіпті. Айша, алыңызшы. Капельница алайық. Тиме, тиме. Бір рет не ана суырып алсайыншы Айшаға. Ой. Енесі, ой. Капельница бітті, капельницаны сындырайық енді. Қой, сындырма, тұра берсін. А, енді. Тағы лабубуға капельница саламыз бәлкім, иә? Жай көріп жатыр Айша. Мынау не? Вау. Ана, мына. Мұрынға тамызатын, иә. Бөпеңіз мұрнына тамызыңыз. Көзіміз көрмей жатыр ма? Мама, біз қаққы қояйық. А, Али ойнап тұра берсін. А, Али капельница сал дейді маған. Давайте Алиге саламыз, ке. Ке, Али, ке. Қолыңа бер, қолыңа сал. Бақ, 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 укол, укол, укол саламыз. Мама, қайтып істейді, саған қайтып істейді, сурет қосатынды. Қара. Қара бұны, қара. Екен бүйтеді да. Болды, Али, ке. Ке, қолыңа сал. Тоқта, бүйтсе саусақтарың арасына саламыз ғой бұны, Али. Бүйтеміз міне. Иә. Әке. Тоқтасай, міне, Али. Міне, қолың арасына бүйтіп саламыз. Қолың қыс. Әне. Тоқтатшы. Алиге біз жедел түрде капельница салдық. Али ауырып жатқан жоқ па? Али, ау, ау. Мама, мен де білем. Жедел түрде укол саламыз, жедел түрде укол саламыз. Болды, болды, ештеңе қылмайды. Айшаның бөпесіне тиісе бермеңіздерші. Тағы не? Мынау бізде дәрі. Иә. Тағы не? Мама. Иә. Мынау балғасы бүйтіп түк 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 тексереді. Мынау не? Мынау не, білесіңдер ма? Мама, бүйтіретін. Ауызды кесетін болды. Сен қандай қатыгез едің? Мама, қара. Мама, атымна Бүйтсе, жанат. Жаншы. Кірпішті жабыстырады, жасайды. Вау. Иә, иә. Мама, Мына уколы, мынандай уколы бар, бүйтіп басылады. Басылады укол. Қайсы біріңе укол салайын? Қайсы біріңе укол салайын? Мына білесіз ба? Осылайша біздің ойыншығымызға обзор. Бітті. Қалғанын кейін түсіреміз енді. Анасының мына жақта панта. Мынай, мынай. Иә, ойнай беріңдер, Айша, бәрі. Осымен біздің арнамызға тіркеліп, Айша, не дейміз? Біздің арнамызға тіркеліп, лайк басып, комментария қалдырып кетіңіздер. Пока пока. Али, пока.